Назарбаев университетінің интеллектуалды инновациялық кластерін дамыту мақсатында Астана Бизнес Кампус университетінің ғылыми паркі жанынан Самұрық-Қазынаның кооперативтік ғылыми зерттеу орталығы ашылмақ. Бұл туралы бүгін Назарбаев университеті мен Самұрық-Қазына қоры арасында ынтымақтасы туралы меморандумға қол қою кезінде белгілі болды. Орталық химия және металлургиялық өнеркәсіп үшін шикізат өндіру, жасыл энергетика, қуатты үнемдеу мен өндірісті арттыру ісімен шұғылданатын болады. Сондай-ақ екеуара келісілген құжатты жүзеге асыру үшін 5 жылдық мерзімге арнайы жол картасы жасалатын болды. Оның іске асырылуын бақылау комитеті қадағалайды. Самұрық-Қазына қоры мен Назарбаев университет арасында меморандум әзірлеп, соны бүгін қол қоямыз. Бұл меморандум бойынша нақты біздің әріптестік бағыттар анықталған. Біріншіден, біз мынау ғылыми зерттеу саласындағы біздің әріптестігіміз. Екіншіден, мынау білім беру саласындағы әріптестік. Үшіншіден, мынау ақпарат технологиялар саласындағы біздің әріптестік жөнінде меморандум құжат.